Ресми түрде жаңа жыл мерекесі 30-92 қаңтарға дейін. Дегенмен, көп жағдайда мереке күндерінен кейін де тыныштық сақтау ережесін естен шығарып жататындар бар. Бұл жағдайда айналасының аса мазасын қашырғандар қомақты айыппұл төлеуі мүмкін. Ол қандай айыппұлдар? Көлемі қанша? Тілшілер қатысын. Қандай жағдайда мерекені үйде тойлаған кезде айыппұл салынуы мүмкін? Көп пәтерлі тұрғын үйлердегі негізгі ережелердің бірі тыныштықты сақтау. Бұл мереке күндерінде де қатысты. Мәселен, жұмыс күндері сағат 22:00-ден 09:00-ге дейін шу шығармау керек. Яғни той-томалақ ұйымдастырып жөндеу жұмыстарын жүргізуге болмайды. Музыканы қатты қоюға тыйым салынған. Осы уақытта түннің тыныштығын бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілік бар туралы ескертеміз. Қазақстан Республикасының әкімшілік туралы құқық бұзушылық туралы кодексінің 437-ші бабына сәйкес түнгі уақытта шулаған немесе басқа да істер үшін әкімшілік жаза бар екенін хабарлаймыз. Бұл ереже бұзылған жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бұл 17250 теңге. Ал келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап айыппұл мөлшері 18460 теңгеге артады. Заңбұзушылық қайталанса, айыппұл мөлшері 2 есеге өседі. Ал мекемесі тұрғын үйде орналасқан кәсіпкерлерге белгіленген шу деңгейінен асып кеткен үшін 20-дан 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Полиция қызметкерлері мереке түні қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында барлық полиция қызметкерлері жүзеге асырылады. Сонымен қатар, егер де 102 байланыс телефонына шу немесе дау шыққан туралы сигнал түссе, онда бұл жерге полиция қызметкерлерінің наряды жіберіледі. От шашуға да қатысты жаза қарастырылған. Пиротехникалық өнімдер қауіпті, оларды мұқият пайдалану қажет. От шашу жасау орнының айналасы кемінде 50 метр радиуста. Ағаштар, кезгелген ғимарат, электр желісі, өртену қаупі бар нысандар, тұрақтар, автокөліктер және тағы басқа болмауы тиіс. Бұл талаптар бұзылған жағдайда 20-дан 30 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынуы ықтимал. Ал мереке кезінде артық шағынға батпау үшін шу деңгейі туралы ұмытпай қауіпсіздік ережелерін сақтаған жөн. Жандос Бақытұлы, Миржан Жұманбұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна.